ғасыр каналында турыдан тұр эфирда тойонын ұқтасы тапшыру есенімсіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алдай оңғыраған фикірге қарашы ғызны түймелер шада жеткере оласыз. Қызылға басып келешме өгізіне, ешілге басып келеші өгізіне, ақ бетарафлық нейтралитет белгісі. Татар тілін оқыту атнасына 2 сағат һәм әтенелер тілегі білен ихтияри болашақ. Дәулет Советы рәйсе Фәрит Мөхәммәтшин қарар үлгісін фикір алышмығына қабыл етерге шақырды. Депутатлар оны бір тауыштан қабыл еттілер. Құрметлі қонақлар, бірінші сұрауыны һәмәгізге де бересім келе, ғылмен өзіңіздің хис тұйғыларына сіз неше қабыл еттіңіз әлі қарарына? Әнді сал. Бірінші менің қабыл етуім тіл мәселесі бүгін біздің халқымызға еріксізләп яман шир формасында ябыштырылды, әм кеше шул турда әйтілді. Хәзер шуның күтілі жолларын эзләгәндә, һәр ширдән құтылу өчен ауырудан иң беренче дөрес диагноз кирәктер. Менә шул диагноз турында әйтер идем. Безгә бұйығып қалмасқа, біттік деп әйтмәскә, ничек құтылырға бу ширдән? Диагнозны мен шулай күрәм. Уку-укыту мәсьәләсендә Россиянең дәүләт стандарты бар иде. Мәгариф стандарты. Ул эш өлештән тора иде. Федераль стандарт һәм милли компонент һәм мәктәп компоненты. Шуның соңгы икесе алып ташланды. Шуларның ішінде оқытыла иде бізне татар тілі, әдебиеті, культурабыз һәм халқыбызның тарихы. Хәзер ул төшіріп қалдырылғаш, біз хәзер ирексіз қалдық. Міне шуның үшін хәзер біздің түп мақсат құтылу үшін бүгінгі бәледен, яман жерден шул законны юққа шығарту. Ә ул законны шығарту үшін бик зор күшіміз бар. Россияның Дәүләт Думасында 15 депутатыбыз утыра, 15-нең дә закон чыгару инициативасы бар. Менә шуларны җиңә башласак, без котылы юлына басабыз беренче. Венера, син әрген әйтеп өттің, Дәүләт Советы шундай карар кабул итте, Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип әйтте дип. Моны Дәүләт Советы кабул итмәде, моны Россиянең мәгариф һәм фән министрлыгы кабул итте. Һәм ул кабул итеп үзенең карарын җибәрде Татарстан хөкүмәтенә, Дәүләт Советы бу турыда фикер алышырга тиеш иде. Карар инде кабул ителгән, ул инде җибәрелгән бөтен Татарстанга гына түгел, бөтен республикаларга, милли республикаларга ул карарлар җибәрелгән. Бөтен җиргә дә бер төрле карар булды. Бөтен җиргә дә бер төрле карар, һәммә республикада бер төрле карар. Әмма ләкин тагын бер нәрсә белән килешеп бетмим мин, Дәүләт Советында фикер алышу булмады дип. Без инде бу айда бу мәсьәлә буенча 3 мәртәбә җыелдык. Һәм аның икесендә 2 тапкыр Дәүләт Совет сессиясында без кызып-кызып, ярсый-ярсый үзебезнең фикерләребезне әйттек. Мин менә бу чыгышларда, бу сессияларда 2 мәртәбә доклад сөйләдем. Берсендә татарча, берсендә русча шуңа күрә бер нинди бәхәс булмады дип әйтә булмый. Әмма ләкин менә соңгысында билгеле андый бәхәсләр булмады. Соңгысында моңа кадәр ярсулы чыгышларны барыбыз да күрдек, шул исәптән сезнекен дә. Монда без беренчедән хис тойгылар белән әлбәттә уртаклашасыз килә. Менә син ничек тәбрис кабул итәсең? Бөтен хисләр белән дә уртаклашып булмый әле, бик авыр кабул ителде кичәге Дәүләт Советы утырышы, чөнки аны Разилә абый ничек кенә аңлатмасын, барыбер кешеләр аны башкача кабул итте. Менә бер тавыштан безгә төшерелгән карарны кабул иттек тә, менә хәзер ихтияри калды татар теле дип. Менә ул шулай кабул ителде, һәм бу нәрсә дигән сүз? Нәрсәсе авыр кабул ителә? Татар теле моңа кадәр рус теленә бер тигез итеп барылды, һәм ул дәүләт теле иде. Хәзерге вакытта аның статусы кәгазьдә генә калды булып чыкты. Әгәр дә ул бер тигез укытылмый икән һәм бер тел әгәр дә мәҗбүри, икенче тел ихтияри укытыла икән, ул бер ничек тә бер тигез була алмый. Бу принцип мәктәпләрдән китте. Аны менә бу дәүләт теле дигән статусын менә шушы мәктәпләрдәге укытылу белән тәэмин ителә иде. Димәк, мәктәптән дә киткәч, нәрсә белән тәэмин ителә ала ул? Автобуста үзара сөйләшү белән тәэмин ителә менә ул дәүләт теле булу дигән статусы. Менә шуңа авыр кабул иттек һәм мин фәндәс абый белән килешәм. Әлбәттә, бу теге ничектер күңелне төшереп бетәбез дип кеше инде яшәми үләбез дип, шуңа күрә безгә хәзер уйларга кирәк алга таба нәрсә эшләргә һәм ничек хәрәкәт итәргә икәнен. Әйе, Марат Азхаҗ. Әлбәттә, бу хәл татар халкы өчен зур фаҗига. Мин Дәүләт Советының агайып алмыйм, чөнки монда без бөтенебез җаваплы эш. Миңа бөтен гомерен татар телен мәктәпкә кертү өчен керешкән һәм шул эштә эшләгән кешегә бигрәк тавыр. Иң аянычы шул 3,5 укытучыдан эшсез калган һәм бер гаепсез уйлап табылган гаепләр табылган директорлардан бер кеше табылмады судка бирергә прокуратураның предписаниеләрен. Бусы бик аяныч.
Мен ол кишлерге ұшанып үшлеген едім. Айдагыз әлі бір видеозманы қорабызды, қанар дауам етірбіз. Проведена сплошная проверка всех 1412 образовательных организаций, органов управления образованием, местного самоуправления и государственной власти республики, по результатам которой выявлены следующие основные группы нарушения закона. Снижение объемов преподавания русского языка, предусмотренного федеральными образовательными стандартами, из проверенных школ он соответствовал предъявляемым требованиям лишь в 24 школах. Нарушение прав и свобод на добровольное изучение родных языков и государственного языка республики с навязыванием незаконных итоговых тестирований, влиявших как на перевод в 10 класс, так и средний балл аттестата. Вмешательство республиканских государственных и муниципальных органов в автономию образовательных организаций и другие. Должен предостеречь горячие головы от незаконных действий и высказываний экстремистского характера. Они будут решительно и жестко пресечены, с чьей бы стороны ни исходили. Это сам кельмаган, это просто обрезающий срок возгодил обидеп. Меня мне инг шомаган, шомаган на то, инг адапсис шерш, кища гутрашта парламента уза, инг адапсис, инг килиш митран шерш, прокурорник, а это сам для трибуналда шерш ясый. А это сам для анда халк вакиллеры, депутатлар утра гаипленушилер, татар теле узен курим меседе, татар теле шул гаипленушилер скамикскинда утра. А вот шерш ясый, как трибуналда. Ул килишмейді. Бик килишмейтінен шығыш болды. Міне, мұнда, фәнді сабы, икінші мәселен дауын күтерес келем. Мұнда, икі дәулет тілі біздің Татарстанымызда, икі дәулет тілі бетінде, шылай бетінде конституция бізді. Бұл бет шулық біздің конституция бізді қоршы келіп шыға түгіл мұсын? Әлбетті қоршы келі. А бұны шек болырға мүмкен сон? Қазір Ресейді бетін нәрсе мүмкен болғай. Бізіне біргіне қысқан кемсетілген законда, Россияның конституцияна туры келмей. Біз енді қазір мына болған вазғиетті нәрсе ішлерге бола, шының тұрында сөйлешерге керектір. Әлбетті, біз қазір мына шушыны көп мүгін әйлендірсек, мына шушылай болды, қазір неше кішіл қарға жеткірдік деп бек көп сөйлешіп тұрға бола, әм біз сөйлештік де, енді қазір болған вазғиетті нәрсе ішлерге бола, болған мүмкіндіклерден Біз бары тек бүгінгі күнде законнарға таянып, тәләп ете аламыз, мәхкемелерге мәрәжәғәт ете аламыз. Чөнки Россия Конституциясының 68-ші мәддәсінде республикалар өздерінің дәулет тілдерін булдыралар деген, һәм анда дәулет тілләрен һәм туған тілләрен үстерү өчен Россия гарантия бирә. Бұл гарантия юққа шықты бүгін күнде демек. Бұл демек Россияның конституциясы бұзылды. Россияның мәғариф законының 14-ші статьясында, 3-ші мәддесінде ап-ашық жазылған дәулет тілдерін оқыту мәселесі республикаларда өздерінің законлары білен ғамелге ашырылады екен. Міне бұл статьяда юққа шықты. Демек законларға қаршы бара біздің. Міне бүгінгі қылған ғамелдер текшіруші органдар тарапынан, әм башқа үстегі органдар тарапынан, Россия мәғариф министрлігі тарапынан законлар бұзыла. Міне біз шушы законлар бұзылғанын көрсетіп, өзі біздің тәләпләріміздің құрайырға тиешіміз. Міне мен бұшта айта башылаған едім. Біздің Россияның дәулет думысындағы депутатларын үшке жегерге деп. Неше кетіп бола? Ол бик зор күш, таран, таңық дәрежесінде күшілі міне шушы мәселені қал етуде. 15 депутат мәселен, 15 закон проекты білен шығалар. Оларға шонды мүмкіншіліклер бар. Альтернатив проектлар білен бір-екі сөзіңін алыштыр. Бір мәселе бойынша, ол нәрсе бере депутатқа, бір нәрсе бойынша кіртілген альтернатив проектлар барса бір ел қаралы, бір күнде, реттен. Демек, біздің 15 депутат әр бірсіне 20 минут доклад беріле, әм 10 минут беріле соңғы сөз. Анна сон сұрауларға жауаплар. 40 минут әр депутат ола. Ну, 30 минут алсын, ярты сағат. Ол Россияның думысының күні бойынына шол бір мәселегіне қал еттілерге. Башқа республикаларда шолай жеңілі. Оның үстіне запрослар ясайлалар. Хокуметіні ұтырышқа шақыра алалар. Әмі, міне шоларының бірсі де, бір адамда сұңғы 10 ел ішінде шушы закон қабыл етілге, біздің мектепін еғойт әтірген, 209-ші закон, милім компанияны алып таш әтірген. Қабыл еткенде біздікілер барысы бірден шоны яқылап тауыш берділер. Өзі біздің мәктеплерін бітіре тұрған, өтіре тұрған законын яқылап. Хәм шоны кері алу тұрында, мені соңғы 10 ел ішінде, 10 сөзде етілмеді бірсіннен де. Ә біздің апком, ұтырағыл партияның апкомы, бір шілте ясамадаларға неге ашылай тауыш бересіз, өз халқығызның мәғарифін бітіре тұрған законын яқылап деп. Мені шоларыны ұйата алсақ, ол бик зор күш болашақ. Фәнді сабы, бәлкі әлінің дауамы болар. Біз бүгін өк бүтін нәтишелеріні де ясамайық. Рекламдан сөйлесу бізіне дауам етіріп, бізден айырылмағыз.
Татарстан яңғасыр каналында турыдан тұр эфирді таяну нұқтасы тапшыру. Есенісіз. Біз дауам етебіз, кім бізге қушылды, біз бүгін тіліміздің язмышы тұрында сілешебіз. Міне, реклама кетіралдан Фендес Абай шындай күшілігіне әйтіп алды, елқынлығына шындай шығышы болды. Шулай бет, хамғумен социал шелтерлерді де күшілер тірлей тіліні көме башладылар. Әлі бет шушының білен дүния бітмеген шулай бет. Әліге қорар білен біз бірнешікті бәхәсіліше олмейбіз. Әмі шушы уазғиетті, біз нәрсе іші ола бұсын, ортық пессимистлыққа берілмейбіз. Айы, нәрсе іші башларға дегеннен, менімше Фәндәс абай ол мыңарчы инде дәулет думысында отырып, бұ уазғиетіні біле тұрып, ішіліген кішілерге тағын нендейдір үміт бағылай. Менімше қазіргі уақытта ішілі алырлық кішілерге ставка ясарға керек. Федерализм принципларын алға сүре алушы, Татарстанды хәм тіліні яқлы алушы кішілерге ставка ясарға керек. Яңа идеялары болған кішілеріні көтерерге керек. Шулық бір кішілерден нәрсәдір үміт ету менімше алай дәвам етерге керек. Бұл біріншісі. Икіншісі, қазір мәктәплерге татар тілі кимей екен, ауыл әлбәтте кимей. Бізге қазір татар мәктәплерін барлап шығып, аларға өзіміздің түп күшімізді, ақшаларымызды, иғтибарымызды жөнелтуге тиешпіз. Нендей жолдан? Мәселен, татар мәктәпләре көбісі енді татар тілендә оқытудан кетіп барды. Шул сыр түгел, шулай бит. Күп кенә мәктәпләр хәзер татарча оқытмый. Демәк, аларны барлап, татарча оқыта башласыннар өчен, әти-әниләр шунда оқытсын өчен, аларны үстертергә, яхшыртырга, кадрларны әзірләргә, аларны стажировкаларға жіберіп, оқытырға, үйретірге, ақшаларны көбірек түлерге керек, һәм ул татар мәктәпләрін хишексіз бірінші ширатта көтерерге керек. Һәм инде ул татар мәктәпләре шуннан соң киләчәге булсын өчен, бізді нишек менә 100 ел элек ул мәсьәләне көтергәннәр, нишек 20 ел элек ул мәсьәләләрне көтергәннәр, хәзерге вакытта безгә татарча югары уку йортын аяққа бастырып ашырға керек. Бу қат-қат қабатлана тұрған идея түгіл, ол реал. Қазір аның яңа формулары барлыққа келді. Дүнияда қазір ашық университетлер бар. Аңа мақсус тігі колонналы зур биналар керекмей. Алар шынды инновацион ашық университетлер бар. Хәм шул форматта бізге мінә шушы татар мәктеплерін тұрғызу, аның яңа формуларын барлап, ашық татар университеті болдыру керек. Біз мінә бұ әйбірден нәтиже шуның білен шықсақ, біз нешіктір әлі біз мінә яңа яш буынымы һәм ұлы буын нешіктір өзібізіні ақылай алашақпыз деп ойлаймын. Әйделі Римат Ласовның фикірін біліп, бұзайғанар дауам етербіз. Алға таба нәрсе болады, бізден тұра. Өзіміз қолданмасақ, өзіміз сөйлешмесақ татар тілі қатып жіберіп болса да кім нешік болдыра, шулай сөйлешуге керек. Тілді бір таны перфект дегенде в совершенстве бір қашанда нөлден алып жетішіп болмайандыға. Ұялмышы, қорықмышы, күлмышы бір кімнен де бұлдырай ма, бұлдырай ма, тұршып сөйлейкен, аңа ердем керек. Біне шулай сөйлерсек, жеңіп шығамыз. Римма ханымға айтырейдім. Тіл мәктәп тілі болмаса, сөйлешу біленгіне, үйде, кухнеда, спальнеда, мұншада сөйлешу біленгіне сақлап қалып болмай. Міне мұнда шушы мәжбүрі ұқыту тұрында, хәм иқтияры ұқыту тұрында да сөйлеші бұзыра керек. Мәжбүрі болғанда ғадәтте ол эффектив болмай деп әйтушілер де бар. Міне иқтияры болғанда қойсы шырақта ол эффектив болырға мүмкен, Марат әпенді. Шынки әйтік, мәселен, бүгінгі күнді әлік, мәселен, мұнда бет әлі шынды өзғияд. Әгер де татар тілінің мәжбүрі болғанда, аның статусы да екінші түрлейді. Статусы да қазір нешіктір біраз екінші бетінде. Аңа нешік қызықсыны ұятқа бұл әзіретті? Мен сізін аңлады. Әлбәтте, олай ұқытқанда сифат зұррақ болса, иқтияры ұқығанда. Рус тілінде шулай ұқытырлар еді. Нешіләптір рус тілін мәжбүрі ұқыталар. Математикан ұқытырлар еді иқтияры. Ол енді бік керек метрған фән болса да бітін кішіге, чүнкі синусы 80% кіші бік яқшы яши, бары бір аны мәжбүрі ұқыталар. Хәтті чит тілдерден мәжбүрі ұқыталар. Чит тілдерден мәжбүрі ұқытуғына түгел, чит тілдерден мәжбүрі имтихан, емгақлау имтиханы кіртілді чит тілдерден. Біз кімге кішілер қазірлей біздер? Бізде туған тілдерген әмектептен шығарылы барла. Туған тілдер Россияның ең зұр дұшманы бүгінгі күнде. Әйінде тіл ұқытып күна тіліні сақлап болмай предмет боларақ.
тіл ул мәктепте болырға тиеш. Ул бит мәктептен чығарылды. Шуның үчен мен Тәбриздің сөзі білен келешем. Иң бірінші чиратта біз татар мәктеплерін тұрғызырға тиеш. Аларның яңа формуларын ойлап табып, поликультурлы, полилингвал мәктепләр итеп, заманча мәктепләр итеп, бүтін дүния мәғариф системасына интеграл рәвештә кертеп, біздің оқушыларыбыз дүнияның теләсә нинди югары оқу йортларында укырға тиеш. Россиядә генә түгел, дөнья Россия белән чикләнмәгән. Бүген дөнья һич киң бик. Беренчесе, икенчесе университет кирәк әлбәттә. Университет янына махсус институтларда кирәк. Милли мәгариф институты кирәк. Чөнки безнең күп проблемаларыбыз андый структуралар юктан килә. Аның белән махсус рәвештә шөгыльләнгән профессиональ галимнәр булмаудан килә. Аннан соң укытучыларга білім күтәре институтының статусын күтәре керек. Ол бүтін дүния мәғариф системасында шілі алырлық. Чит тілдер білген кішілер білен. Бүтін дүния мәғариф системасында бейленген институт болырға тиеш. Шуңа көре футболистлар ғына сатып алырға керек ме? Галимнер де сатып алырға керек. Біздің елге. Разыл абы, мне ничего лес, бу мүмкін хәл ме? Не дәрежеде бу реаль көрініш? Иң бірінші ширатта... Нәрсәшілерге керек мұның үшін, әлбәттә? Әгер де біз, өзіміздің туған тілі, біздің халқымызға, оның жанына, күңіліне бері тәйші оңа еңдірге тіребіз екен, оларға ол тілін үшін әнді қызықлы, қызықтырға жетіге тіребіз екен, оны яшау үшін керек, ол тіл итерге керек. Бұл хақтан біз бік көп сөйләштік. Ихтияж, әлбәттә. Ихтияж, Ол уақытта біз законға кіртіп қойған екпенді сай қатарласа ғазай біттігі. Екі дәулет тілін білген кішілердің есімлігі болырға тиеш. Хәм ол есімлікке кірген кішілерге оқытқан үшін, ішілген үшін екі дәулет тілді үстеме ақша төлеуде қаралған еді. Хәм бар еді ол шынанда, иә. Бар еді. Хәм мәлекен, мәне Тәбриз бік дұрыс өйті, біздің юғары оқу йұртыларымыз болырға тиеш, әзірлерге тиеш деп, айшық университетларға болды тиеш, айшығы да керек, ябығы да керек. Біз башта оқытығы космос қашымайық әлі, башта традицион университет аша алса ғайбет, анысы әкірді-әкірді айшықлары да болыр, заманшалары да болыр. Әне бір нәрсе қуандыра, бейіл президент өзінің юлламасында анды педагогик милли университет ашу турына сөйлейтті. Біздің бік қуандырды. Әмі ләкен әлі артық зұр хәрекет көрімей бұн күнде. Ол үшіні ашықтырға керек бұн күнде. Әнлар бік дұрыс фикір, біздің мектеплеріміз енді шын заманша мектеп бұлға тиір. Олар енді әлікке балалар бақшасындан жайлағытқан, ремонтланған Әшіләген ұқыртларында білім алырға тиеш түгілдер. Онында бассейн да болырға тиеш. Машқылары, жиһаздар да болырға тиеш. Хәм алар һәр бір районда кейім деген де башлап ебәрішін бірер шынды гимназия мәктәбе есе лицей болырға тиеш. Мәне бит заманында татар түрік лицейларына балалар жүрейлер еді. Нәқш олай. Біздің мисалары біз бар. Бұл қашанға планлаштырыла тұрған планар бұл? Мен реанимация керек шағында, оңа прическа ясап, макияж ясап, соңырақ біл екінші ширатты керекдір. Байғырт, ең бірінші исән қалдыру. Мені исән қалдыру үшін ең бірінші ширатта мені бая етіп өткенімше, милли компонентіні кері қайтару. Шынки, қазір ол компонентсіз законда, мені бұл кірті бізге беріле тұрған сәғатлер, ФГОС дейлер мәні, нәрсәйділер, оқу программасы дейлер, бір сәғат, екі сәғат, ол закон бойынша түгіл, мәғариф министрінің қарары бойынша ғана кіртіле. Біз аны дағуалай алмайбыз неге кірттігізе. Олар аны бүгін 5 сағат бір ала, ертеге бірсі барсында алып ташылай ала. Закон болмайшы, шолай болашақ. Қазір ол мені біз барып сөйлешеміз министр білен. Сұрайбыз, бірігіз әлі бізге 1-2 сағат. Ол нәрсе білен шағыштырып ұлай бұл қаліне. Мені бір ғайыпсіз түрмеге отатылған кішіні азат ету үшін нәрсе керек. Екінші сот қарары керек бит. Біз тұрышабыз ондай кішіні азат ету, ғайыпсіз отырған кішіні сот арқылы түгіл, ақларға, Түрмені сақлаған сақшы білен сөйлешіп. Кім сұтқа бере, дәхәм кімні сұтқа бере? Құлтта ғызәлі. Ғайыпсіз ұтырған кішіні бақылау үшін яңа сұт ұтырышы керек. Шулай бет. Просы тартып шығарып болмай. Сақшы біленгіне, конвейер біленгіне сөйлешіп, шақты болмай. Бүгінгі күннен башылап, мәктептегі оқу расписанисына татар тілі қойта. Шынки бүгінгі күн тәртіміне қарасағыз, онда татар тілі деген дәріс ең, онда туған тіл деген дәріс кіне бар. Россия мәғариф министрлігі тарапынан қабыл етілген қарар,
Татарстанға ғана түгіл, татарларға ғана парамы. Ол Россия Федерациясындағы 22 милли республиканың бүтінісіне де қағылашап, бүтін 22 республикаға да субъектінің дәулет тілі деген предмет қойтты. Бұл Россия дәулет түзілішінде де зур бір адым. Ее, ФГОС-қа ұқу программаларына татар тілі дәулеттілі қойта, әм мәлекін бір нәрсе қойтмай, ол да болса мәжбүрі ұқу қойтмай, ереклі ұқу. Шоң күрі, ең түп проблем бұғын күнде шол, шол тұрда біз сөз алып барабыз. Әгер де ереклі екен әмелі бұғын күнде әйтелер әлі, татар тілін 69% атаналар сайлаған дейп. Бұл әлі нендері абстракцион бұғын күнде, менің әлі бег артық шырым табет мендерсе еткенде. Әмі әкен, мені ерікілі етіп құйу, ол бір яқтан қарағандай бәді. Еріктен де яқшы нәрсе еуқ. Әмі әкен, бола ғыны бүтін нәрсеге де ерік қойырға ерамен. Нейшін ол бүтін фәндерді мәжбүрі татар тілінің ерік. Мені ол нәрсе мені бік бірше. Нейшін ол химияда, физикада, физкультурада, физкультура атына сана 3 сағат қойылғаны, татар тілі атына сана 2 сағат, 1 сағат, 3 сағат түрлі кластарда. Нейшін аңдай ол мені. Татар тілінің нейшін аңдай мені сәбәд. Қалықтар шындай сұрат ойашақ. Менің сөзім бар еді. Әлбәтті, бүтін тәқдимлер, олар ұрынлы, чүнкі олар бір-бірсіне қаршы келмейлер. Дірістен де, Россия законлары білен дәшілерге келек. Ол законларының яқшырту тұрында дәшілерге келек. Шулық уақытта мәктеп, университет түзі үшілері білен дәшілерге келек. Бүтін ішілер барсы да ішілі алырлық. Чүнкі депутатлар іші законларыны яқшырту, законларыны тұрмышқа ашыру. Икінші іш мәктепіне яң заман шай ету, анарсың университет түзі үшінші іш алар барса да керек, әм бір-бірсіне қаршы келмей. Шуңа көре бір қачанда бір ішінігіне шлеп болады, ең фикірді түгіл, таяну нұқтасы да біргіне болмай. Механикада шынды әйбір, таяну нұқтасы тұтырықлы болсын үшін кемінде әч болырға тиеш. Біргіне таяну нұқтасы ол тұтырықсыз таяну нұқтасы. Шуңа көре бүттін үлкеде ішіне алып барға керек. Әлбәтті, Россия законларын да біздің тілеріні сақлауға, юнәлтірге, әмаларыны үтәту үшін администрацияларыны да ішлету үші біленде шығырленірге керек. Шынанда қан, біздің дәулетті біз үшін де нәрсе үші алабыз, біздің республика біз үшін де нәрсе үші алабыз. Шулай бір, әтек Разил Абай, қазір дауам етір біз, Разил Абай, әтек мұна дәулет дюарлығында нешік мұна иқтияжына арттырыға бола, мұна біздің республика бізда? Менінде көптенен... Менде инструментлар бар бізді, сіздің фикіргіше? Бұл фикіріні қабатылайым енді. Бүгінгі күнде бірінші ширатта біз тәләп қойырға тиеш, біз законға кіртірге тиеш, біз Татарстандағы бүтін дәулет қызметкерлері, әм бүтін муниципал қызметкерлері екі дәулет тілін бірге тиеш. Әлік сіз айттығыз, әлік үстемелер барды. Бүгін күнде аны қайтаруға нәрсе қымашаулы? Өбет шынанда ихтияжына арттырашақ, бір кімге де ортақ ақша қымашауламай хәм? Әліге де баяғы біздің текшіре тұрған органдар. Ол не үшін тоқтап қалды? Шынкі прокуратура бізге де ғуа білдірді. Біз әні кірте башлаған едегенде, неше бұлай ішесіз, неше біштейсіз. Сіздің анда аңа қақықығыз жоқ деп. Ол дірістен де шулай, анда хүкук жоқ, чүнкі Россия Конституциясында кешінің хүкуклары тегіз болырға тиеш. Тілден тұрмай. Мен сізге шуын айтам, бұл фикірнің тіпі аның башқа түрлі. Чүнкі рус тілінде бір нендей законда да бір кеші де рус тілі білерге тиеш деп язылмаған. Келешекте, мұнашы иқтияры ұқыту шартларында татар тілін сақлап қолды, қам үстіруде нәрсе тайын ұқтасы бұрын? Ең зұр тайын ұқтасы біздің халқымыз. Әгер біз халқыны жәліп итмесек бұл үшке, әгер бүтін информацияныңыра жеткіріп бармасақ, әгер татмедия бүтін ерікіні ошмаса, цензураны бітірмесе, халық көтерілмесе, халетілмейшек. Ең зұр таяны нұқтасы, әм бірден бір таяны нұқтасы барсында бірге құшатырған, мұнда сана бұтырған өткен бүтін тәқтимлеріні халқыбыз. Халқыбыз ұйансын, халқыбыз таянсы, халқыға таяныр біз, үмітін үзмесін, келешегі болыр. Нәші шынды оптимистик рухта бұңғы тапшығызын таңылысы келесі әнімен бұлығыз. Сау болашабыз.